Мәжіліс депутаттары ел аралап, халықпен кездесулерін жалғастыруда. Жетісу облысына ауыл партиясы атынан барған халық қалаулысы Аян Зейнуллин Көксу қант зауытында қант өсіруші шаруалармен жүздесті. Кәсіпорын тынысымен танысқан депутат шаруаларды толғандырып отырған мәселелерді түртіп алды. Биыл тәтті түбір шығымы жаман емес, алайда көрші елдерден кіріп жатқан арзан қант жергілікті өндірушілерді шығынға батыруы мүмкін. Сондай-ақ 90 жылдық тарихы бар қант зауытының қондырғыларын жаңарту қажет. Бірақ шетелден әкелінетін құрал-жабдықта инвестициялық субсидия бөлінбейді. Мәжіліс депутаты мәселені үкімет деңгейінде көтеріп, талқылауға сенім білдірді. Халықтың мәселесін білуге, әрбір өңірдің. Осы енді былтыр өзіңіз білесіз, фермерлерге өте қиын жағдай болған, соның бәрін қарастыруға қандай проблемалар бар. Соны бәрі сұрақтарды бәрін жинап, құзыретті органдармен талқылау үшін осы бізде 15 күннен кейін жұмыс басталады. Мәжілісте бүкіл осы өңірге шығатын мақсатымыз сол халықпен кездесу, бүкіл мәселелерді көтеріп, талқылап, ауыл партиясы фракциясына бірінші шығарып, соңынан кейін өз мәжілісте шығарамыз сұрақтарды.